Қытайдағы дауыс беру елімізден бұрын аяқталды. Бейжін, Шанхай, Гонконг және Үрімші қалаларында отандастарымыз өз таңдауын жасады. Әсіресе Бейжін мен Шанхайдағы сайлаушылар белсенді болды. Ал Гонконгта және Үрімшіде кәсіпкерлікпен саяхаттап жүрген және емделіп жатқан Қазақстан азаматтары дауыс беруге қатысқан. Астана уақыты бойынша таңғы сағат 5-те жұмысын бастаған Қытайдағы барлық сайлау бөлімшелері біздің уақыт бойынша 2 сағат бұрын жабылды. Комиссия мүшесі Нұрлан Яхьяровтың айтуы бойынша сайлаушылардың басым бөлігі Қытай астанасында білім алып жатқан қазақстандық студенттер болған. Олар саяси науқанның маңыздылығын өте жауапкершілікпен қарап, басқа қалалардан да келіп қатысқан.